Алматы Каржы Кукуктук жана Технологиялык Коллежи арнайы экономикалык пандер окутуучусу Байшымыров Тошан Жанболатович аудит пәни боюнча эсеп жана аудит мамандыгынын 2-курсунда окуйтун билим алуучулардын 2-семестрине арналган видео сабак. Сабактын тахырыбы аудиторлук айлакерлик. Жалпы айлакерлик деген түшүнүктүн өзү 2 түрлүү болот. Биринчиси бул айлакерлик дегенибиз адамдын кыймыл аракеттериндеги, мүнөз кулкундагы амал шаргалары менен адис тасилдери болсо, экономикалык тургудан карайтын болсак, бул шаруачылык жүргүзүүчү субъектилердин, яғни кез келген Казакстан нарыгында жумуш иштеп жаткан компаниялар менен уюмдардын эсеп жазбаларындагы катени жасыруу немесе пайда табуу максатында жасалатын касакана бурмалоолор жүргүзүү. Айлакерлик башчылык курамынан жана серіктестік кызматкерлеринен бир немесе бірнеше тулгалардын эсеп жазбаларына, кужаттарга, эсептемелер менен тизимдикке айлалы аракет менен бурмалоо енгизүү. Эсепке алуу жазбаларын адейи өзгөртүү, заң менен немесе серіктестік эсепке алуу саясаты менен айкындалган шаруачылык операциясынын маанин бурмалоо, сондай-ак алардын эрежесин бузуу, активдер менен анын эсептен чыгаруу адистерине касакана терс бага берүү болуп табылады. Кәсіпкерлік айлакерлікті жоюға кедергі болып тұрған 3 фактор бар. Оның біріншісі теориялық зерттеулердің жеткілікті түрде жетілмеуі, екіншісі тексерісті жүргізудің стандартты технологиясының болмауы, үшіншісі аудиторлық айлакерлікті тексеру нәтижелерінің ақпараттық әдістемелік базада құрылмауы. Дегенмен Қазақстанда аталған процедура енді дамып келе жатқан сала болып табылады. Оған себеп осы саладағы аталған 3 фактордың белгілі бір әдістемелік базада құрылмауы болып табылады. 2017 жылғы статистикалық мәліметтерге сүйенсек, PricewaterhouseCoopers деген аудиторлық ұйымның Қазақстанда жүргізілген тексерісі нәтижесінде отандық кәсіпорындардың 37% корпоративтік ұйымдасқан айлакерліктің құрбаны болған. Ал дәл сол жылы әлемдегі кәсіпкерлік айлакерліктен зардап шеккен мемлекеттердің үлесін аталған аудиторлық ұйымның зерттеулеріне сүйенетін болсақ, келесідей жіктелген, ол яғни орталық және шығыс Еуропа елдерінде 30% болса, үлкен жетілік мемлекеттерінде бұл көрсеткіш 31%-ді құраған. Демек, Қазақстан Республикасында аудиторлық айлакерліктен зардап шеккен кәсіпорындардың үлесі аталған Еуропа елдері мен үлкен жетілік елдеріне қарағанда әлде қайда жоғары деген сөз. Мәселені шешудің тарихи 2 тәсілі бар. Ол тәуелсіз аудиторлардың көмегіне жүгіну, екіншісі ұйым ішілік бақылау жүргізу болып табылады. Дегенмен өткен кезеңдердің қатерлі статистикасын негізге алсақ, бұл тәсілдердің көмегінің соншалықты мықты бола қоймағаны тайға таңба басқандай айқын көрінеді. Сондықтан ел ішінде қызмет етуші ұйымдар мен мемлекеттің мүдделерін шығыннан сақтау үшін арнайы жүйеленген тәсілдер мен шараларды қолдана отырып, жалған және әдейі жасалатын қателіктің алдын алу немесе болдырмауы үшін аудиторлық айлакерлік деген арнайы бағытта жұмыс жасайтын сала пайда болды. Отандық және әлемдік тәжірибе көрсеткендей, аудиторлық айлакерлік қызметтерге мұқтаждық мынандай жағдайларға байланысты туындайды. Яғни осы ақпаратты пайдаланушылармен жанжал болған жағдайда әкімшілік тарапынан дәйексіз ақпарат беру мүмкіндігімен. Екіншісі қабылданған шешімдер салдарларының ақпарат сапасына байланыстылығымен, келесісі бұл ақпаратты тексеру үшін арнайы білімнің болуы қажеттілігімен, және ең соңғысы ақпаратты пайдаланушылардың ақпарат сапасын бағалау үшін оның көздеріне қол жетімділігінің ішінара болмауымен. Тәжірибелі аудиторлардың көзқарасына сәйкес, аудиторлық айлакерлік саласы компаниядағы келесі олқылықтарды табуға бағытталады. Біріншісі бұл қаржылық және салықтық есеп берулердің жалған мәліметтер негізінде жасалуы. Екіншісі активтердің жымқырылуы және жоғалуы. Үшіншісі жемқорлық, парақорлық фактілерінің айқындалуы. Аталған үш көрсеткіштің өздері ішінара бөлімдерге бөлінеді. Яғни кәсіпкерлік айлакерліктің активтердің жымқырылуы бөлімінде бұл ақшалай және ақшалай емес болуы мүмкін. Жалған есептілік дегеніміз бұл қаржылық және басқа да есептіліктер болуы мүмкін. Жемқорлық дегеніміз бұл тараптардың келісуімен немесе бір тараптың екінші тарапты итермелеуі, мәжбүрлеуі арқылы жүзеге асырылады.
Активтерді жымқыру есептіліктерді бұрмалаумен жүзеге асады, яғни бұл қаржылық және қаржылық емес болып екіге бөлінеді. Бұны біз келесі сабақта толығымен түсіндіреміз. Және де жоғарыда аталған PricewaterhouseCoopers аудиторлық ұйымының мәліметтеріне сүйенсек, Қазақстанда ең қатты дамыған айлакерліктің түрі бұл активтердің жымқырылуы екен. Бұл елдегі жалпы экономикалық қылмыстың 72% құрап отыр. Тексеруден өткен отандық кәсіпорындардың 45%-нан қаржылық және салықтық есептіліктердің жалған жасалғандығы немесе бұрмаланғаны айқындалған. 40% респонденттер жемқорлық пен парақорлық фактілеріне қатысты болған. 13% қазақстандық өзге де респонденттер жаңа нарық деңгейіне көтерілуден, жаңа коммерциялық мүмкіндіктерді қолданудан бас тартқан. Оған себеп парақорлық қылмысына баруға тәуекел жасамаған. Активтерді заңсыз рұқсат етілмеген түрде иемденудің өзі екі тараптың қатысуымен жүзеге асады. Бұл басшылық және қызметкерлерге байланысты болады. Олардың алдына қойған мақсаттары жеке бас пайдасы болып табылады. Олардың мүмкіндіктері басшылықтың ұйымшылық талаптар мен ережелерді сақтамау мүмкіндігі болса, қызметкерлердің ұйымшылық бақылаудың әлсіз жақтарын пайдалануы болады. Олардың айлакерліктерінің аталған кәсіпорынға мемлекетке тигізетін зияндарының өздері екі түрлі болады. Яғни басшының жасаған қылмысы орташа және үлкен болатын болса, ал қызметкерлердікі бұл аз мөлшерде жасалған қылмыстың қайта-қайта қайталануы арқылы үлкен шығынға ұшырау мүмкіндігін тудырып отыр. Айлакерлікті тудыратын басты үш себеп бар. Ол ынталандыру, мүмкіндіктің болуы, қарым-қатынастың дұрыс болмауы. Мүмкіндіктің болуы дегеніміз бұл корпоративтік өте төмен мәдениеттің қалыптасуы. Жасап жатқан қылмысым әшкере бола қоймайды-ау деген ой тудыратын ұйымшылдік бақылаудың тиісті дәрежеде болмауы. Ынталандыру түсіндіру керек болса, бұл шұғыл өтелу керек мұқтаждықтарының пайда болуы. Мысал айтатын болсақ, белгілі бір қызметкердің жеке бас қарыздарының бар болуы және оны өтей алу мүмкіндігінің болмауы. Келесі үшіншісі бұл қарым-қатынастың дұрыс болмауы, яғни қылмыс жасаушы адам өзіне тиесілі материалдық қажеттіліктерін өтей алатындай қаржыны таба алмауы, еңбек етіп бұл жалақысынан көре алмауы және сол жалақысының өте шамадан тыс төмен болып кетуіне байланысты болады. Айлакерлікті тудыратын үш себепке мысал айтылды және де аудиторлық айлакерлік келісім шартының мазмұны бірнеше бөлімнен тұрады. Атап айтсақ, бұл да үш бөлімнен тұрады. Яғни бірінші бөлімде екі жақтың реквизиті толық көрсетіліп, жауапкершіліктеріне анықтама беріледі. Мысалға айтатын болсақ, аудитор фирмасының аты, оның жауапты директоры, тапсырушы жағынан компанияның аты, оның жауапты қызметкері деген сияқты. Екінші бөлімде аудитор жауапкершілігі анықталады. Үшінші бөлімде тапсырушының міндеттері анықталады. Қазақстанда өткізілген мемлекеттік аудиторлық тексерулерге сәйкес 2015 жылы бұл 3265 аудиторлық заңбұзушылықтар тіркелген болса, 2016 жылы 313 болған, 2017 жылы 183 заңсыз әрекеттер тіркелген екен. Бұлардың өте төмен деңгейден жоғары деңгейге азаюы, яғни мысалы қылмыстардың азаюы, бұл жаңа жоғарыда айтып кеткен аудиторлық айлакерлікпен күресетін арнайы бөлімнің құрылуына байланысты болып отыр. Айлакерлік пен қателіктің бірнеше айырмашылығы бар. Көп адамдар екі түсінікті бір-бірімен байланысты, тығыз байланысты деп ойлайды. Дегенмен де бұлардың арасындағы белгілі бір айырмашылықты білдіретін өздеріне тән сипаттары бар. Қателік дегеніміз бұл қаржы ақпаратын абайсызда бұрмалауды, есепке алу жазбалары мен топтамаларында арифметикалық немесе қисындық қате жіберуі. Сондай-ақ есепке алудың толықтығына қараудың кемдігі мен шаруашылық қызметін нақты көрсетуінің дұрыс еместігі. Бұл аудиторлық тексеріс нәтижесінде анықталатын болса, аудитор тарапынан осы қателікке жауапты тұлғаны сол қатесін түзеуге мүмкіндік беріледі. Кейін айлакерлік топтастыруды қабылдау бұл күші бар заңдардан тұрады екен. Есепке алуды ұйымдастыру мен әдіснамасын анықтаушы нормативті актілерден, сондай-ақ есеп беру кезеңіне кіріс пен шығысты енгізу ұстанымының бұзылуынан, бұл жерде біздер жаңа қаржылық есеп беру нысандарының екінші нысаны пайда және шығын туралы қаржылық есеп беру нысанын ескеруіміз керек болады. Және жыл бойы есеп беруде қабылданған есепке алу саясатының көрсетілуін, бұл жерде қаржылық есеп беру, яғни шоғырландырылған қаржылық есептілікті тексеру керек болады міндетті түрде. Оны бағалау, оның жаңа ережелерінің сақталмауы болмаса басқа нысандармен сәйкестігін қарастыруымыз керек. Кейіннен соңғысы бұл есеп беру кезеңіне кіріс пен шығысты енгізу ұстанымының бұзылуынан.
Ет бұзылса тұз себесің, тұз бұзылса не себесің дейді. Яғни кәсіпорындардың басшылары, кәсіпорындардың бухгалтерлері бірге отырып жасап отқан қылмыстарын аудитор немесе аудиторлық ұйым әшкере қылған сәтте оны жөндеуге ұсыныс білдірудің орнына, оны бір заңды жауапкершілікке тартудың орнына пара алу, жемқорлық іс-әрекеттерін жүргізу арқылы сол тексеріп жатқан тексерушінің өзі егер де сол аудиторлық айлакерлікті жүзеге асыруға атсалысатын болса, бұл нәрсе мемлекеттің ішіндегі, былайша айтқанда, экономикалық дамуға кері әсерін тигізетін белгілі бір фактор болып табылады екен. Осыған байланысты қылмыстық құқықтық тараптан қарағанда кәсіпкерлік айлакерлік бірнеше қылмыс түрлеріне жіктелуі мүмкін. Мысалы, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексіне сәйкес келесідей баптар бар. Ол 187-ші бап ұсақ түйек жымқыру, кейіннен 188-ші бап ұрлық, 189-ші бап сеніп тапсырылған бөтен мүлікті иемденіп алу немесе талан таражға салу, одан кейінгісі 190-ші бап алаяқтық, және де ең соңғысы бұл 191-ші бап тонау болып табылады екен. Қорытындылайтын болсақ, балалар, бұл ең басты нәрсе бұл кез келген білім алушыны ойландыратын жоғарыда айтылған жағдай болуы керек. Яғни 2017 жыл Қазақстанда мемлекеттік аудиторлық тексерулер өткен жылдармен салыстырғанда 18 есеге азайған. Қарап отырсақ, мемлекеттік аудиторлық тексерулерді азайтудың орнын көбейткен дұрыс сияқты. Неге десеңіздер, Қазақстандағы аудиторлық айлакерліктің мөлшері Еуропа елдерінің жалпы алғандағы айлакерлік фактілеріне жоғары болып тұр. Неғұрлым тексеріс аз болған сайын соғұрлым заңбұзушылықтар мен қылмыстың саны артары сөзсіз. Бұл біздің елдегі экономикалық аурудың түрі болуы мүмкін. Ал ауру адамға дәріні аракідік беру арқылы емдеп шығу мүмкін емес жағдай. Яғни белгілі бір адам ауыратын болса, оған дәріні жиі-жиі беріп процедураларды жүргізген сияқты бұндай аудиторлық заңбұзушылықтар қаржылық есеп берушіліктердің дұрыс жүргізілмеуі деген сияқты бұндай экономикалық ауруларды жиі тексеріс және белгілі бір шараларды қолдану, белгілі бір жауапты адамдарды жазаға тарту арқылы тоқтатуға болады. Себебі бұл мемлекеттің ішіндегі инфляцияны тудыратын жағдай, салық комитеттеріне салықтың дұрыс төленбеуі, мемлекеттің ішіндегі бюджеттің ақша айналымының азайып кетуіне тікелей әсер етеді. Үйге тапсырма отандық және әлемдік ірі шаруашылық жүргізуші субъектілердің, яғни үлкен компаниялардың қызметінде тіркелген аудиторлық айлакерлік фактілерін талдау.